Шри-Ланканың бір ауылында лай көшкіні жүріп көптеген үйлер су астында қалды. Батыс баспасөзінің хабарлауынша 200-ден астам адам үсіз-түссіз кеткен. Ал Синьхуа ақпарат агенттігі 16 тұрғынның жоғалғанын айтады. Табиғи апат орнына құтқарушылар бригадасы жіберілген, бірақ олар қолайсыз ауа райына байланысты толық жұмыс істей алмай отыр. Әзірге құрбандар мен зардап шеккендер туралы нақты ақпарат жоқ. Осының алдында билік апта басынан бері тасқындар мен лай көшкіндерінің салдарынан 12 адам қаза тауып, 200 мыңнан астамы үйлерін тастап, қауіпсіз жаққа кетуге мәжбүр болғанын хабарлаған еді.